Қазақстан телерадиокорпорациясы жыл соңында тағы бір тарихи туындыны жарыққа шығармақ. Қоғам қайраткері, ағартушы ғалым Ахмет Байтұрсынұлы туралы «Ахмет ұлт ұстазы» телехикаясының түсірілімі аяқталуға жақын. Тарихи тұлғаның өмір жолындағы айтулы оқиғаларға негізделген туындыны таспалау тамыз айында басталған. Енді жыл соңына дейін қалың көрерменге жол тартпақ. Тілші толықтырсын. Латын жазуындағы 100 беттік сөз төтіршіде 90 бетке сияды. Сонда қайсысы үнемді, қайсысы үнемді? Бұл Ахмет Байтұрсынұлының төте жазу әліпбиін ауыстыру туралы талқылардың бірінде айтқаны. Қайраткер осыған қатысты бірнеше жылға созылған кезеңде үнемі пікірін айтып, қазақтың тез сауат ашуына, жастардың оқу білімге деген ынтасын оятуға күш салды. Төрт бөлімді телехикаяда 20-шы ғасырдың басындағы қазақ зиялыларының, оның ішінде Байтұрсынұлының осындай шоқтығы биік істері барынша қамтылмақ. Ұстаздық өмірін, ғалымдық, қайраткерлік, саяси қайраткерлік кезеңдерінің бәрін қамтуға тырыстық. Оның ішінде Қарқаралы кезеңі бар, Орынбор кезеңі бар, Алматы кезеңі бар. Одан кейін өзінің үш рет түрмесі бар, екі рет айдауда болғаны бар. Телехикаядағы оқиғалар тарихи шындыққа негізделгенімен көркемдік қиялдан туған ұтымды тұстары да бар. Дегенмен сценарий авторлары дайындық барысында тарихшылардың алдынан өткен, ал телетуындыда ұлт зиялылары мен Ахмет Байтұрсынұлының образын сомдауға көптеген ұсыныс түскен. Актерлар алдымен онлайн, кейін офлайн кастинг арқылы қатаң талап бойынша таңдалған. Корпорация басшылығы мен жоба режиссері басты рөлге Байғали Есенәліні лайық деп тапқан. Қиын түсірілімдер болды. Өзіміз түсіп жүріп, өзіміз жылап жүрген кездер болды. Ұлт үшін өзінің бар өмірін арнаған адамдарға қалай бас имейсің? Біз әлі де көп жұмыс істеуіміз керек бұларға. Телехикая түсірілімі обастан Жетісу өңірінде өтіп жатыр. Соңғы эпизодтары қазан айының басында аяқталады деп жоспарланған. Ал тарихи туынды 90 айында тәуелсіздік мерекесі қарсаңында ұлттық арна эфирінен көрерменге жол тартады. Нұрхан Нұрланұлы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы облысы.